Саламатсыздар ма? Бүгін біз балаларда жүрек аускультациясын жасау арқылы, яғни жүректі тыңдау арқылы біз оған болжамды диагноз қоятын боламыз. Және де біз бірінші жалпы балаларды жатқызып, олардың біз бірінші 5-ші қабырға аралықтан, яғни орта бұғана сызығы бойынан 1 см ішке қарай біз бұл жерден екі жармалы, яғни митральды қақпақшаны тыңдайтын боламыз. Және де біз төстен 1 см оңға қарай 2-ші қабырға аралықта қолқа проекциясын, яғни қолқа қақпақшасын, аорта қақпақшасын тыңдайтын боламыз. Ал төстен солға қарай 1 см солға қарай 2-ші қабырға аралықта біз өкпе сабауының проекциясын тыңдайтын боламыз. Және де біз семсер тәрізді өсіндінің ұшынан 3 жармалы қақпақшаны тыңдаймыз. Және де төстен 1 см солға қарай 4-ші қабырға аралықта біз Воткин РБ проекциясын тыңдаймыз.